Мен таксовать етіп жүрген адаммын. Жаңа анау банкте менеджер болып істейміз деген екі мас қызды апарып тастап, дальше клиент қарап жүрсем, машина артында бірдеңе ұз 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 дейді. Мен: «Ойбой, телефондарым ұмытып кеткен екен ғой», – деп тоқтап, машина артын қараймын, телефон жоқ. Бірақ анау ұз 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 деп тоқтар емес. Сонымен сиденье астынан шығып жатыр екен. Қолымды салып алсам, андай бірдеңенің сабы ма, андай сопақ, андай ұзын келген, фиолетовый цвет. Жаңа бір қарасам, балықтың иісі шығады. Жанында кнопкасы тұр екен. Кнопкасын бассам, басы бүйтіп айналып жатыр «Уз, уз, уз» деп. Сосын тамақ істейтін, жаңағы араластыратын бірдеңе шығар деп бүйтіп тұрсам, мына милиция балдары келді. «Аға, не істеп тұрсыз, маньяксыз ба?» – дейді маған. Сонымен «Не істеп тұрған емес, тұрмын», – деп едім. Құжаттарыңызды беріңіз», – дейді. «А, ойбай», – деп, құжаттарымды алайын деп, жаңағы қонақ қол істемейді. Ананы аузыма тістеп, құжаттарымды алып жатсам, «Извращенец» деп қолымды қайырып, артық кетіп жатыр ана жігіттер. Мен извращенец емеспін. Мен оның тамақ істейтін нәрсе екеніне уверен болып тұрдым, өйткені жаңағы балықтың иісі бар, тістеген кезде бір тұзды, ащы бірдеңенің иісі шығады. Сөйтсем, жаңағы енді біліп жатырмық қой, жаңағы радиатор ма, карбюратор ма, бірдеңе тырғап бітетін. Әкеңнің аузы.